петропавлда полициялер отыз жастағы келіншектің бірнеше рет алаяқтық жасағанын анықтады еш жерде жұмыс істемейтін әйел адам таныстарынан алда бақша алып отырған өзім кәсіпкерлікпен айналсамын деген бір құрбысы тіпті оған жылжымайтын мүлік аламын деген соң бірнеше рет несие алып берген қарыз көлемі он екі миллион теңгеге жеткен он эпизодқа қатысы бар алаяқ барлығы 45 бес миллион теңгені қалтаға басқан бір қызығы оған қарызын қайтарат деп сенген адам көп болған оның төртеуі ғана полицияға арыз жазыпты бұнымен қоймай әккі келіншек интернетте жалған саудамен айналысқан екен тапсырыспен ақшаны алған алтаварды жібермеген. ал жібермеген алаяқ ұсталды қалалық сот оны төрт жылға бас бостандығынан айырып келтірілген шығынды өтеуге міндеттеді